скауттық білім балаларға шынайы дос өмір жолында кездесетін қиындықтар мен күйзелістерге төтеп беруге көшбасшылыққа және есейген шағында тұрмыстық өмірде де бақытты болуға үлкен септігін тигізеді бұл туралы қазақстанның скауттық қозғалыс ұйымының президенті ильдар қатенов айтты жастардың бейресми білім алу тақырыбына арналған форумға еліміздің білім және ғылым министрлігі мен дүниежүзілік скаут қозғалысы ұйымы мұрындық болды қазақстан республикасының тұңғыш президенті елбасының кітапханасы ұсынған алаңға әлемнің 16 елінен 150 адам келді олардың қатарында тмд елдерінен бөлек жапония корея малайзия франция португалия швейцария швеция және польша өкілдері бар бірінші еуразиялық скауттық білім беру форумы аясында мәңгілік ел құндылықтары негізінде еліміздің жас азаматының жаңа бейнесін қалыптастыру бағдарламасы таныстырылды та бұл құжат 11 17 он жеті жас аралығындағы балалар мен жасөспірімдерге арналған всемирная организация увидела дүниежүзілік скауттық қозғалыс ұйымы біздің таяуда әзірлеген ұлы дала скауты атты бағдарламамызбен танысып бірінші еуразиялық форумды астанада өткізі туралы шешім қабылдады Жүр жылдан астам тарихы бар бұл қозғалыс әлемнің барлық дамыған елінде бар ресми білім беру бағдарламасына бейресми оқытудың қосымша жүруі еш артықтық етпейді бұл жоба өскелең ұрпақты өз өзіне сенімді тұлға болып қалыптасуына үлкен ықпал етеді деген сенімдемін